Кыргызстанда халыкаралык жарыс өтті. Раджаб Жанаевди эске алууга арналган турнир. Жарыска келсек, жарыс мыкты деңгейде өтті. Қазақстанда атап айтсак барлық команда катышты. Қазақстан алдында отборочный турнир болды. Сояктан балдарды іріктедік. Қырғалды салмақ дәрежесінде 3-ші орын алдым. Сол салмақ дәрежесінде бірінші өзім сол жердің жергілікті палуандармен шықтым. Бірінші Қырғызстандықмен шықтым, кейін Ош несімен, одан кейін өзіміздің Тараз несімен өттім. Кейін жартылай финалда өзіміздің спорт школасының баласын ұтып қалдым. Осы жақында наурыз айында болатын Қазақстаннан жеңіп шығып, жасөспірімдер арасындағы Олимпиада, Мир, Азия орындарын жеңіп келеді. Және атақты Илья Ильин сияқты Олимпиада чемпион болады. Қазіргі таңда Қазақстанға дайындалу үстіндеміз. Құдай қаласа 24-не оқу жаттығу жиындығы басталады. Одан кейін 12-сіне Өскеменде Қазақстан біріншілігі. Атап айтсақ, ол жерде Олимпиадаға, Азияға, Мирға балдарды іріктейміз.